Зымырандай секілді уақыт деген, сүріп жүрміз өмірді уақытпенен. Уақытымыз біздермен санаспайды, уақыттың уақыты жоқ уақытпенен. Өмірдегі қымбат нәрсе не деп жатса, мүдірместен шыны сол уақыт дерем. Талпынып өткен күнге үңілсек те, келмейді оны мен де анық білем. Өмірдегі бақыт шақ қай кездесе, ата-анамның бар кезін бақыт дерем. Уақыт деген өз дегенін жасап тұрау, бақыттарым кете барды уақытпенен. Жүргендер бар жалғанда жалғыз қалатындай, жер үстінде мәңгілікке қонатындай, бірақ рет өмірдің берілгенін миы жоғау ойланып ұғатындай, сүріп болып өмірді қайта туып, бұл өмірді екі реттен құратындай, құр өмірді құрыққа ілсем дейді, шын өмірде жәннатта болатындай, өмір деген аузыңдағы тісің емес, сүт тіс түсіп жаңа тіс шығатындай. Адамда ақша болса бағы бар ма, әлде тек мансап барда бағына ма? Дәулеттінің жетегіне ере бермей, көз қырыңды сала жүр жарлыға да. Мен деп айтып жүрміз білінбейді, менмендік бізден сірә арылама. Өсіп жатыр қуыс кеудек көкіректер, іштеріміз жер таппай жүр тарларға. Көздеріміз аларып бара жатыр, қарасы жоқ, тек қалды ағы ғана. Екі қолың Аллаға жайылмады, қолдарың тек тірліктің қамы ғана. Екі аяғың сәждеге бүгілмеді, екеу болған мүшеңнің саны ғана. Күнә толған денімізбен алсайық, денеңде жыбырлаған жаның барда, менмендікке толып кеткен денең бір күн керек болмай қалады жаныңа да. Ит ішпейтін сусынды ас қыламыз, ішіп қой деп бір-бірімізді мас қыламыз. Ащы судан болған соң ішіп алып, ең соңында өтіріктен дос боламыз, немесе жаға ұстасып қас боламыз. Қызым, саған не арнайын әкелік жүрегіммен, бақыттымын, сен барсың білемін мен, қуанышты шақтарыңды көру үшін қолдап қорғап қасыңда жүремін мен. Қызым, саған қалай тілегімді жеткізейін, пісіріп өлеңімді бөктірейін, қолыма қалам алып әр күнімді тілегімді арнауменен өткізейін. Қызым, сен нәзіксің жіңішке жолдарыңда, қалың біткен қамал болсын орманыңда, разылығын алып жүр атанаң қолдауыңмен қорғаныңда. Неткен сұлу көріктісін келіскен, қай жеріңгем сұлу болған еліктен, жылдан жылға өсе бер сұлуланып, жаңа жасың құтты болсын періштем. Әкеңнің қабыл алғын бірер жырын, жақсылыққа толы болғай әрбір жылың, жер бетінде қаншама бақыт болса, соның бәрін өзіңе тілеп жүрмін. Сұлу гүлім, өзіңе Алла қарасады, дұға тілеп әкең саған жол ашады. Саған арнап жазар тілек өлеңім көп, қандай өлең арнасам жарасады. Сен мені самал болып есіп жүрсің, мен үшін таусылмайтын есіл жырсың. Мен сенімен бақыттымын неге десең, себебі жәннатымның есігісің. Ибалы бол, халық сені мойындасын, ел жұртыңнан төмен баға қойылмасын. Жұрттың бәрі әкеңдей болмас жаным, сен менің әрқашанда ойымдасың. Кең болсын пейілің мен жомарттығың, жақсы болсаң қалғаны болат күнім. Қызым, қадірлі қонағысың үйіміздің, жаныма батып жүр ғой қонақтығың. Бұл өмірден өтеді ақының да, бұл өмірден өтеді батырың да. Бір туып бірге өскен бір тұрмайды, қимасаң да кетеді жақының да. Бөлек туып өмір бақи бір тұратын, кетеді қасыңдағы қатының да. Бір жастықта өзіңмен қартаям деп, жар кетіп көбі де ақыруда. Жалғанның бұл өмірдің осыдан біл, таразылап жеткізгейсің ақылыңа. Қысқа ғана қайырсам бұл өмірді, адамдар ана өмірге қапылуда. Ананың жатырынан шығып алып, қайта кіреді жер ананың жатырына. Өлі қала тірі жан жоқ қыбырлаған, бұның бәрі жан еді жыбырлаған. Бәрі жатыр бір кісілік қабірлерде, өткен үшін жоқ ешкім сұралмаған. Кім ғане дүниелерін алып кетті, тірісінде тырбаңдап тығылмаған. Бәрі де ақ кебінмен кетіп жатыр, ажалдан жан жоқ шығар жығылмаған. Жан жаратып жаныңды алам дейді, мұғжиза қасиетті Құранды алам. Жастар жатыр, қарт жатыр балалар да, ғұламалар, ақындар, даналар да. Бәрінің барар жері осы боп тұр, пенде жоқ қой бұның бәрін ұғынбаған. Тәубеге кел, тіріңде ғибадат қыл, деп жүрме мүмкіндік берді бұрын маған. 100 жастың арасынан ғұмыр берді, хақ тағала жаратушы саған даллам, хақ тағала жаратушы маған даллам. 7 санның түйінін мен шешейін, шешілген түйінімен жыр есейін. 7 рет өлшеп алып бұл өлеңді сиясы кеппейтіндей бір кесейін. 7 саны қазақтың ұранындай көп жерде қалып жатыр шығарылмай. Мен айтайын жетілерді ғып көрсең, 7 саны қазақтың тұмарындай. 7 десе келеді бәрі еске, 7 деген қастерлі сан емес пе? Неліктен басқа сандар қолданбаған Тәуке ханнан 7 жарға қалды емес пе? 7 атаны білесің, естіп жүрсің, бабаларды білмей әлде өтемісің? Тегіңді білсең ғана тек тұрпақсың, 7 атаңды білмесең жетесізсің. Сөзбен сазды өрнектеп әнім құрап, өнер десе кететін аттай тулап, ән мен күйге алдына жан салмаған 7 қайғыс адайдың неге тұрады? Оймен ұғып қоямын жазамын да, 7 санан салып жүрмін таразыға. Қастерлеп қасиет тұтқан қазынамыз, 7 қазына бар емес пе қазағымда? Мүшелерің сау болса жаның болар, арайланып ататын таңың болар. Басың мен қол аяғың ішкеудемен, 7 мүше ұғымы тағы да бар. 7 санан осынан жасыр енді, 7 саны сол үшін де қасиетті.
айтпай келер тілсіз жаулар жетіп жатыр. Жеті жұт адамзаттың қасіреті. Жеті жетім бәріңізге таныс шығар. Айта өтейін, ел болса есті бұғар. Білмегендер бұл жетімді біле жүрсін. Оқығанға бұл жеті анық шығар. Тыңдалмай қалып жатса сөзің жетім, тозып қалған кеусіз бөзің жетім. Айта берсең бұл жетімдер осындайды, иесіз қалып қойса жерің жетім. Әр нәрсенің басшысы болған жақсы, басшысы болмай қалса елің жетім. Қиқулаған аққуғаз үйректерің, қонбай қалса әрине көлің жетім. Елменен жерім деп жүрген ерің, ел жерінен айырылса ерің жетім. Өлер шаққа келгенде замандасыз, міне қайғы оларың нағыз жетім. Жетіні неге айттың деп сұрақ қалма, сан сақы ойды бөліп құрақтанба. Жеті сана Құранда да айтылмай ма, жеті қақ жер мен көкті жаратты Алла. Көз салайын қазақ емес әлемге де, бұл ойымнан мін тауып сөге көрме. Әлемде таңғалдырып келе жатқан жетеу ғой керемет әлемнің де. Тарихтан айтып тұрмын шын сөзіммен, қиял қуып айтпаймын өз-өзіммен. Қосыла алмай бір-бірін ұнатқанмен, жеті ғашық өткен жоқ па бұл өмірден. Әнмен күйлер санаңды қозғамай ма, жеті-ақ саннан барлық әндер болмайды ма? Ноталарсыз әндерің қалай шықты, нотаңда жеті саннан тұрмайды ма? Күн тізбегі көз салың тоқтаңыз да, санаға түйіп бәрін сақтаңыз да. Бұның бәрі сәйкестік емес шығар, жеті күн болып тұр ғой аптамызда. Жеті санын жіктеуменен әрі кеттік, жеті үшін өлең жазып еңбек еттік. Септіксіз өлеңімде құралмас еді, қазақтың тілінде де жеті септік. Сиясы таусылмасын жазарымның, дәстүрді дәріптеуге таза алуын. Өлілерді риза қылдық жебеу үшін, жеті нан да бір дәстүрі қазағымның. Бұл өлеңге жеті талай қосылады, артық болмас тағы да қосылғаны. Білгенімен бөлістің өздеріңмен, өлең қылдым әзірге осыларды. Ұлым саған айтамын ақылымды, менен басқа кім берер батыл үлгі. Аллаға сансыз шүкір айтудамын, өзіңдей берген маған ақылды ұлды. Сен өмірдің бәйгесіне шапқан кезде, үйде отырып қысамын тақымымды. Тоқтама, шаба бер сүрінбегін, артқа тастап мыңдаған шақырымды. Өмірде көп кездесер дос дұшпаның, сол кезде көп пайдалан ақылыңды. Жан-жағыңның бәрі саған дос болса да, ұмытып кете көрме жақыныңды. Жақын деген тума туыс бауырларың, сен үшін гүл құлады тақырыңды. Басқа жерде бауырды таба алмайсың, берсең де жиған күміс алтыныңды. Айналаңды жаздай қылып жылытып жүр, қабақ қатып тигізбе салқыныңды. Көкіректі керіп жүрме менменсініп, жүректен алып таста қапылыңды. Сен қазақтың ұлысың тәрбиелі, сыйлап өз ақыны мен батырыңды. Қазақ деген атыңа күйе жақпа, қайта шығар әлемге атын үлгі. Сен қазақтың жатырын жарып шықтың, ұмытып кетпе шыққан жатырыңды. Адамның көңілдерін таба алмайсың, бір отырып кеткеннен соң жамандайсың. Жамандап күнәларын өзің алып мақтауға келген кезде сараңдайсың. Бәрі жаман, тек өзің жақсы бол, сасық ауызды одан бетер арамдайсың. Шын айтсаң да бәрібір сен жамансың, өтірік айтып елге сірә ұнамайсың. Дейміз ау, қатар бірге өсіп еді, бірге жүрсең қатырардай көсіледі. Адамдардың бәрі де бірдей емес, өсе қалсаң өш алардай өшігеді. Ал егер өсіп емес өше қалсаң, адамдық тізімінен өшіреді. Талқыға түскен кезде талайлардың осылай бетпердесі шешіледі. Береке болсын десең істеріңде, айналың келсе егер күшті елге. Мүмкіндігі жоқтарға мүмкіндік бер, жамандықты жинай берме іштеріңе. Іштеріңе жинап жүр жақсылықты, сенгенше сауап емес күштеріңе. Алдыңды ойла, есеп берер күн туады, есебіңді бересің істеріңе. Тек жинама сауапты жұма күні, жақсылықты істесең істегінде. Ояу кезде барлығын тындырайық, көрмей тұрып тірі кезде түстеріңде. Айлық түсті деп соткым шиқылдады, әйел балдар мәз болып қиқулады. Соткадан дауыс қатты естілгенмен, дауысы жақсы ашады ұйқыларды. Түскен кезде көңіл шіркін көтеріледі, түрі жақсы өзі де сүйкімді әрі. Түскен ақша соткаға тұрақтамай, еседі өз жолмен кетеді бәрі. Алмайын десем де ала берем, күшті мәлде бас айналдырар сиқырлары. Көрген кезде тек бір рет марқаямын, пайдасы жоқ өтірік болған сифырларды. Толып тұрған сифырлар азайып қап, тек қалады майда шүйде қиқымдары. Бұл несе таусылып біткенше, шығарадың шығар талай итімді әлі. Асқақтама, көкте емеспіз, жердеміз. Бәрімізде бірдей жанды пендеміз. Жылап келіп көп адамды қуантып, көп адамды жылату үшін келгенбіз. Кейде ойлаймын төмен бе деп санамыз, жақсы көрсе жағынды деп қаламыз. Әкесіндей сыйлап жүрсе құрметтеп, оған келіп бар жаланы жабамыз. Аңқылдаған аппақ болған жүректен бәрібірді іздеп міндер табамыз. Кек аламыз, алдымызға жан салмай, жауласамыз, жыртылғанша жағамыз. Әй, бірақ та оған неге ренжейін, ренжігенмен жазылмайды жарамыз. Жер бетінде жандарымыз ғой ерекше, бәрінен де артық болған бағамыз. Өзі тамақ іздеп жүрген балықты тамақ қылып жеп қоятын адамбыз. Қарт көрдім, көз жанары мұңға толған, көңілі пәс, қайғыдан жүзі солған.
Қарттар үйін паналап отыр екен, көрмеген соң қайырды қыз бен ұлдан. Неге келді білмейді, білсін нені. Ұрпақтарым тәрбиелі болсын деді. Балдарыма тілеп едім жақсылықты, қайдан кетті қате деп күрсінеді. Өздеріңді өсіргенде керек едім, сендер үшін жайқалған терек едім. Қурағанда қуытақ жарамады, жауға да қалмады керек жерім. Қинайды мына жердің шынжыр бағы, сүрмес едім берсе мың жыл тағы. Қапас болған қарттардың мекеніне балаң келіп тапсырғаны қынжылтады. Тас болып айналды ұлым тас кенеге, әке сыйлап келгенде бас берерге. Балдарымның қызығын көрер жақта, көрерім осым еді жас келгенде. Мен оны жылатпағам, күлімдеген жүзі маған ұнап қалған. Онымен мәңгі бірге боламын деп ойладым, жүрегінен тұрақ табам. Махаббатқа мен адал болғанмен, оныкі жалғау құрақ болған. Не айып бар, мен оны жақсы көрдім, ол бірақ мені мендей ұнатпаған. Жүрегімнің ішіне кіріп алып, тұрақтамай, тек қана қонақтаған. Қонағым қонарын қонып алып, сезімнің барлығында тонап болған. Мені неге сүйіп жақсы көрмеді деп өз-өзімді тергелеп сұрақ қалғам. Сүймейтіні маған мәлім болған кезде, көз жасым көлдей болып жылап қалғам. Бұл да бір тағдырымның бір тырмағы, осылай өмір мені сынақ қалған. Қосылмаған қос ғашықтың хикаясы, осылайша бітпейтіндей ұзақ болған. Әлі де дәмелімін сүйіп кетер, оған деген сезімді жоғалтпаған. Сүймесе де кездескісі келіп тұрады, көңілі бар секілді бірақ маған. Сөйлесуге кедергі келтірмейді, осы көңіл мен үшін сұрақ болған. Сөйлеспей кетсе қайтам шүкірдейін, сүйгенше кездесуде болады маған. Өзімізден бастайық сөздің басын, өзіңді көтеретін өзің барсың. Арыңа дақ болатын сөз қалғанша, ұрпағың айтып жүрер сөзің қалсын. Келіннің өзі жаман, немере жақсы, күйеу жаман, оның да берері жақсы. Әйелді де мақтамаймыз, бәрі жаман, тек туып айтқаныңа көнері жақсы. Келінге енесі жаман, шешесі жақсы, ата-ененің алтын күміс дүниесі жақсы. Бостандықта той тойлап жүру үшін балдарын бағып қалар енесі жақсы. Өзімізге біреудің бақшасы жақсы, мініп алар әке шеше арқасы жақсы. Әке менен шешенің өзі жаман, ай сайын беріп тұрар ақшасы жақсы. Армандаймыз төгіліп тұрар жемісті бақты, еңбекпенен өсіруге жанымыз тәтті. Ағашты қиналамыз баптауға да баптау жаман, бірақ та жемісі жақсы. Көрейін еңбекпенен малды тапшы, маңдай термен малды да өзің бақшы. Малды да бағу қиын, қиналасың, бірақ та ол малдың еті жақсы. Денсаулыққа жақсы деп шиба болар, жатып алып шерге сүті жақсы. Бәрімізге көп байлық тапсақ жақсы, ақша келіп үйімізде жатсақ жақсы. Жұмыстың бәрі жаман, жалқау болдық, демалысы және де табысы жақсы. Адамдар дәл осындай болып барады, адамдарға бәрі жаман, бәрі жақсы. Ауылымда бір сұлу бар, қара торы, құмырсқа бел, аққу мойын сүйрік бойлы. Жігіттер көрген кезде бұл сұлуды оқталған ол сұлудың тер оғы. Қасына жақындасаң дірілдетіп найзағайдай тағы да соғар тоғы. Өзде болғаннан соң жіңішке болар бәлкім жүрер жолы. Жердегі сұлулар бұлай тұрсын, жұмақтағы сұлудай нағыз қорлы. Тордағы жігіттердің өзі көрсе, бұзып келер алынбас темір торды. Алыстағы жігіттер көрсе сені, келер еді қарамай алыс жолды. Көз жанарды алатын сұлу қыздар, өзіңдей жандар болар көздің соры. Ғашық болу өзіңдей хас сұлуға, талайлаған жігіттің гүлі солды. Жігіттерге айта отыр жүрегіңе, кедергісіз ашатын барар жолды. 9 ай ішін жалмап анасының 2 жыл төсіне емген бала құлын. Өмірлік қадамына тәй-тәй басты, тапқандай енді өзінің дара жолын. Ана байғыз өсірді қамда бұлын, ішке бүкті айтпай-ақ жанға мұңын. Ер жетеді баласы есін жиып, қақсатарын қайдан білсін ана сорын. Оқуларын бітірді үйленеді, жұмыс жасап жағдай күйленеді. Көше кезіп қыдырып жүргеннен соң ендесіне түседі үй керегі. Өмір жолы сетінеді сөгілумен, қуанышы байқалмады көңілінен. Тек анасы бар еді маңдайында, қоштасып кеткен әке өмірінен. Ана байғұс балам деп қамданады, қарамайды балам деп самданбады. Баласы бір анасын керек қылмай, әйелінің айтқанына байланады. Анасын қарттар үйіне тапсырса да, үйін сатып жаңа үйге жайланады. 9 айлап қайда қалды көтергені, бұл бала анасына бөтенбеді. 2 жыл берген адал аппақ сүті анасының алдында да өтелмеді. Сенбесең бұл сөзімді өсектерең, мен іштей оны мәңгі өшет деп ем. Қоқыстың дәл қасында жатыр екен, анасын бағар болса өсеттерем. Анасын кеткеннен соң тастап мәңгі, мен оны қоқыстағы төсектерем. Жүзінде жылулық пен мейірім жоқ, көзінен сөнбес оттай тозақ көрем. Жетім көрдім айтатын аласы бар, анасына айтатын жаласы бар. Ет жүрегі айналған тас жүрекке, бұл жетімнің өмірде анасы бар. Ана деймін, келмейді ана деуге, сүті жоқ күнә толған қара кеуде. Құрсағыңа балаңды салмай тұрып, ең алдымен ойланып санаң демде. Санасыздық перзенттің қара жолы, жауапсыздық сол ананың ала жолы. Алдыңнан адастырар осы жолдар, күнәлінің тозаққа барар жолы.
Біреулер перзенттерге зар болып жүр, көкектер сүйсе сәби ар көріп жүр. Тар құрсаққа сыйып өскен сол сәбиді кең далаға сыйғыза алмай дал болып жүр. Нәжісте жатыр бүгін бала деген, нәжістен болды ма екен сана деген, қасиетпен айтатын барлықпен де атына кір келтірдің ана деген. Сәби бағып кімнің шықты жаман аты, адамның артындағы қалған хаты, тірдей жетім қылма өзің барда, сәби деген Алланың аманаты. Шымырлап кетті жүрек тәнге сыймай, сақтай көр сәбилерді жалғыз Құдай. Бұл заманның сәбилерін көрген кезде мұхаңда айтпас еді қайта былай. Тілге жеңіл болғанмен соғыс сөзі тарихта сұсты жүзі. Тарихта қан дәріппен жазылатын, жан алатын ажалдың нағыз өзі. Кеткендердің соғысқа бір оралып, жер жастанып кеткеннің көбі өлді. Қамсыз жатқан жанұя бастарына қанды жаңбыр соғыстың бұлты төнді. Талайлардың тірліктегі жарықтары бірақ оқпен түнеріп мәңгі сөнді. Қазамын деп окопты қанша жандар қазған екен, өздеріне сызды көрді. Бір аттанған майдандас жолдастары бірақ сәтте қара жерге салып көмді. Жесір қалған әйел мен тұл жетімдер Алланың сынағына сынбай көнді. Еліменен жер үшін жанын қиған батыр демей не дейсің ондай ерді. Қан кешіп ұрпақ үшін өмір сүрген қара бұлты көп болды ашық күннен. Өмір үшін өлімге қатар тұрған қан майданда аямай жанын берген ардагерді ұмытпаймыз, ұлықтаймыз, өмірі мен өлімі қатар жүрген. Қиындықпен көтерілген жеңіс туы әрқашан бізге құнды. Елімізді бір Алла өзің қолдап көрсетпе енді қайтып соғыс күнді. Барлығының жүзіне күлкі әкелген құтты болсын бүгінгі жеңіс күні. Ардагерге бас имеуге хақың бар ма? Алтын сүйек тот баспайтын алтындарға бас иіп құрметпенен мақтанамыз, ұрпағын сақтап қалған қартым барға. Бақилық болғандарды еске алады, ұмытпайтын еске алуды халқым барда. Майданда қан мен терін қатар төккен мың алғыс ер жүрек батырларға. Адал болың арың аруларым, ең мықты арың болар қаруларың. Басқалары білмесе біле жүрсін, қазағымда намысты ару барын. Намысының тұнығын лас қылғандар, өздерінің өміріне қас болғандар. Етегінің есігі ерте ашылса, есігі балалықтың тас жабылар. Есіктерін балалықтың жауып жатыр, гүл әлемі болғандай лезде тақыр. Есте сақта есің мен етегіңде сақтап жүрер қазақтың ары жатыр. Арды сатсаң намысты көрітерсің, бойыңды жамандыққа билетерсің. Арың мен намыс жоқ ана танып, балдарыңа қандай тәрбие үйретесің. Күнің ертең не боларын ойланбайсың, осы кезден тағдырыңды ойланғайсың. Ашылған денеңді ойла, аша бермей, денеңді ашып қылықты бола алмайсың. Жаратты Алла бағыңды ашу үшін, жаралғанның мәнісін ұғын түсін. Бақ берген жаратқанды ұлықтай біл, жаратқан жоқ артыңды ашу үшін. Қысқарғанда киімдерде болмайды сән, сұлу қызға қысқалық бермейді мән. Жалбыр шашты айналмай жез тырнаққа, қалпыңда қал сүйкімді қазаққа тән. Өз қолыңда өзіңнің адал жолың, баспай жүр жолыңдағы қастық торын. Ала жолын таңдамай өміріңнің, таңдай біл тәрбиелі ана жолын. Қазіргі заман не заман, бір-бірін алдап барлығы алаяқ болған сор заман. Кіші үлкенді сыйламай, үлкен ақыл айтылмай кетеу кеткен кер заман. Қазіргі заман не заман, аяусыз қырып бір-бірін қатыгез қылып адамды қаныпезер қылған бұл заман. Қазіргі заман не заман, некесіз балдар көбейіп тек тұл қыз сейіліп нәпсіні жеңген тұл заман. Қазіргі заман не заман, қиған менен некені екі жұпты бөлектеп ажыратқан бұл заман. Қазіргі заман не заман, тектілерің иіліп тексіздерге сыйынып көңілге қарар құл заман. Қазіргі заман не заман, дәулеттілер бас болып дәулетіне мас болып, жоқ болса да ақыл айтар адамға ақылшыл қылған бұл заман. Қазіргі заман не заман, жақсыларды күндейтін жамандарды білмейтін, мейірімсіз қылып адамды қадірсіз қылған бұл заман. Қазіргі заман не заман, төсін ашып қыздарың қызтеке болып ұлдарың басқаларға еліктеп желіктірген бұл заман. Қазіргі заман не заман, шырылдаған торғайдың шерін ұғып тыңдамай шынжыр қылып асынған торға салған бұл заман. Қазіргі заман не заман, пиғылына адамның түрлі аурулар көбейіп шипа іздеген шер заман. Қазіргі заман не заман, шайтан сулар төріңде, шайтандарың үйіңде емін-еркін азғырып, түзу жолдан тайдырып, имансыз қылған бұл заман. Қазіргі заман не заман, заманды бұзған бұл адам, адамды бұзған бұл заман. Жаманда жаман не жаман, ұлықты болмай ұлдарың құлдықта болса сол жаман. Жаманда жаман не жаман, қылықты болмай қыздарың күңдікте болса сол жаман. Жаманда жаман не жаман, өз еліне батыр боп, жау келгенде қорқақтап,
сауғалап басын қорғаштап, ел қорғамаған ер жаман. Жаманда жаман не жаман, білімі болып басында ұрпағына үйретпей өмірден өткен шын жаман. Жаманда жаман не жаман, біліміңнің бұлағын нәр тұтпаған ұлт жаман. Жаманда жаман не жаман, жан жағыңды жапырар, бар жоғыңды сұрамай, мезгілсіз келген жұт жаман. Жаманда жаман не жаман, батыр жүрек ерлерді еңсесін басып ез қылып, ер сыйламаған ел жаман. Жаманда жаман не жаман, 9 ай іште көтеріп 2 жыл емшек емізіп, мамық көрпе орантып, мәпелеп жастан өсірген, есі кеткен аруың өзге ұлттың ұрпағын көбейтіп жүрсе сол жаман. Жаманда жаман не жаман, көп болғанмен ұл-қызың тимесе елге пайдасы, қамқорлық қылмай бір жанға қара басын ойлаған, пайдасыз болса сол жаман. Жаманда жаман не жаман, ата-анасын сыйламай, қарсы шығып қасқайып, аз дәулетке шалқайып, аз өмірге марқайып, асқақтап кеткен ұл жаман. Жаманда жаман не жаман, алдыңдағы асыңды денсаулықтың жоғынан іше алмасаң сол жаман. Жаманда жаман не жаман, мына жарық дүниені көре алмай өтіп көзсіз боп зағип болсаң сол жаман. Жаманда жаман не жаман, айтарыңды айта алмай тілсіз өткен күн жаман. Жаманда жаман не жаман, жалғыз өзің баратын, амалыңмен қалатын, қараңғы суық іші сыз, төрт қырлап қазған көр жаман. Аллаға қайтушымыз бұл дұрыс па, ажалға қарсы сірә біз тұрдық па? Пенде жанын сұрамай алып кетер ажал деген қамданып шын тырысса, әкемнің жанын қиып алмағанда тағазғантай жасар еді тым құрыса. Мекенің жәннат болсын ақ көкешім, тұрғайсың жанат сарай бір қоныста. Ол жақта да анашым жүрген шығар, жолығар анаммен де бір жолықса. Ойылып орның енді сезілгендей, ұрпағыңмен орның толар бір толықса. Әкемнен айырылам деп тіріпенде қорқсын, бұл фәниде шын қорықса. Естеліктер есімнен кетер емес, ізін қалған барсам егер ол қонысқа. Исің сіңген киюсіз тақияңмен, иесіз балдағын қалды бір бұрышта. Қуанған пенде көрсек жүзі ашық, бақытты деп ойымыз ойдан асып. Қасына жақын барып жанын ұқсаң, көңіл түсіп қалармыз бірден жасып. Пенде көнер, көнбегенде қайтер енді, мұңын шағып өмірге айтар нені. Біреулердің болса да аналары, асқар таулы жоқ екен әкелері. Ажал қармақ көңілге қарамайтын, жандар кетті жүректі жаралайтын. Бәрі түгел деп жүрген көп пенденің аналары жоқ екен аялайтын. Қайғы бүккен аз емес жанарларды, талайлардың бұл ажал жанын алды. Көріп жүрміз ата-анасы бірдей кеткен, тас жетімге айналған балаларды. Қарай берсең адамның аласы көп, жазылмайтын жүрегінде жарасы көп. Кей пенденің әкесі мен анасы бар, құрсағынан өніп өскен баласы жоқ. Бұл өмірдің сынағынан алыма көп. Шүкір деңдер, шүкірлінің жаны да тоқ. Бір жандар жұптарымен қосылуда, ал біреудің сүйікті жары да жоқ. Осы екен ау өмірдің ақ қарасы. Ал біреудің бар екен көп баласы, балдарын қондыратын жері де жоқ. Себебі қондыратын жоқ панасы. Бірінің байлығы да ақшасы бар, әке шеше бауыры басқасы бар. Байлығының пайдасы керегі жоқ, туылғаннан өмірде болғасын сал. Бұл өлеңде жаралған жандар оғар, әлі талай алда жақсы күндер туар. Сабырлық қыл, бәрінің де қайғысы бар, бір кем дүние дегенің осы шығар. Қоғамның бас дертіне айналуда, барлығы да интернетке байлануда. Жақсының айтқанына ермесек те еріп жүрміз интернеттің айдауына. Сот жоқ кез, келмеске кеттің енді, келіп бізге ұрпаққа ектің нені. Балалықтың қызығы далада емес, барлық қызық осы сотка деп біледі. Бала болмай үлкендікке асықты ма, көрмей дала, үйден шығар жасық ұл да. Дала кезіп балалықта біздер көрген, не екенін білмейді асықты да. Жас шыбықтар осылай қурады ма, жолын көрмей жанарлары булануда. Таза ауамен милары демалмайды, аз ауамен милары улануда. Сәл жыласа қолға сотқа беріп жүрміз, кең жолына тар тұқым егіп жүрміз. Өзіміз күні түні қолданамыз, көргенін істеп жүрер ұл менен қыз. Азайып бара жатыр елде дарын, бала үшін береміз сотқа бәрін. Алдыменен өзіміз жөнделейік, айтқандардың ішінде мен де барын.
Қарындаш, жыртылған ба шалбар жағың? Кім ойлаған жыртықтың сән боларын? Шалбарыңның біраз жері жыртылып та жыртылмаған, білесің бе шалбар барын? Жоқ па әлде бүтіні киетіндей? Бәрі сондай жыртылған ба шалбарларың? Шалбар жағың ұясы ұрпағыңның, қол жағың сақтап жүрер намзарың. Шалбарларың жыртылса осы кезден, алдағы өмірлерде болмас мәнің. Жаныңды сақтап жүріп күткеніңдей, сақталып қалу керек болмыс тәнің. 70 жас жел айдаған желкендейсің, 90 мен 100-ге өтер өткелдейсің. Бұл жаста адам көңілі нәзік келеді, жылы сөзге жұбанып кемсеңдейсің. Жапырағы жайылған бәйтерек боп, бұра тартпай, жайқалып теңселгейсіз. 70-тіңде мәресін бұзып өтіп, 80-нің сеңгірінде еңсергейсіз. Отырып 90 жастың қақ төрінде, 100 жастың шаңырағында бір көргейсіз. 70 деген ақсақал шен алған уақыт аман болып, ұрпақ өнсін солар жақыт. Көп адамға бұл 70 бұйырмады, бұл жасқа жеткен жақсы көрген бақыт. Қажырлы еңбек келесіз көрмей тыным, жарық болсын шырағыңыз сөнбей тұғын. Алланың берер жасы таусылмасын, мәңгі болсын ғұмыр жас тілейтінім. Жарық жұлдыз сөнбесін, жана берсін, жақсы күндер әулетте бола берсін. Өтіп жатқан ұлы той құтты болып, тойдың арты жалғасын таба берсін. Өлеңді жазған Махамбет Сахиұлы Адаев. Бәрінің қолында бар бақыт құсы, ұстап қалар ішінде ақылдысы. Ұшып кетер қолыңнан бақыт деген, төмен болса егерде ақылдысы. Бәрінің қолында бар алтын уақыт, әр күнің әрбір сағат келмес бақыт. Өткені уақытыңның өмір өту, оралмай өтіп жатыр қимас жастық. Бәрінің қолында жүр өмір деген, күресеміз өмір үшін өмірменен. Қаламның ұшында өмір жолын, қара нүкте қойылғанша өлім деген. Бәрінің белінде бар бала деген, бала бақыт аманатпен Алла берген. Құрсағы қыз баланың бала қоныс, себебі қыз болашақ ана деген. Алланың құдіретін осыдан біл, бір анадан қаншама бала өнген. Қауіппенен қатерге қарсы тұрып, бір бала үшін қаншама ана өлген. Қаншама ана өтті бұл өмірден, балдар үшін өзінің жанын берген. Ей өмір, біреулерге суық болдың, ей өмір, біреулерге сауық болдың. Кедейлерге қамқорлық қылама деп байларға байлық беріп сынап көрдің. Ей өмір, кедейге де сынақ бердің, қара нанын мол қылмай қинап бердің. Қамқорлық қыла алмаған кедейлерге байларды дәл солай қинап бердің. Ей өмір, біреулерге тозақ болдың, ей өмір, біреулерге жұмақ болдың. Адамдардың амалын білу үшін жер бетіне уақытша қонақ қылдың. Ей өмір, біреулерге тұрақ болдың, ей өмір, біреулерге жұмбақ болдың. Біреулердің өмірін тегіс қылып, біреулердің өмірін құрақ қылдың. Ей өмір, біреулерге бұлақ болдың, ей өмір, біреулерге құрғақ болдың. Шөл өмір мен көл өмірді айқастырып, талайды қан қақсатып жылаттырдың. Ей өмір, біреулерге толық болдың, ей өмір, біреулерге арық болдың. Аш өмір мен тоқ өмірді қатар қылып, қарық күліп, сырттан қарап қарық болдың. Ей өмір, біреулерді барғып қойдың, ей өмір, біреулерді салғып қойдың. Жоқтардың ниеттерін кең қылғанмен, барлардың ниеттерін тарғып қойдың. Ей өмір, біреулерге күліп кірдің, шаңырағын жайқамай берік қылдың. Отбасын біреулердің ойран қылып, үйлеріне түнеріп жылап кірдің. Ей өмір, біреулерді зарықтырдың, қимастарын сұрамай алып тындың. Біреулерді өмірге құштар қылып, біреулерді өмірден жалықтырдың. Ей адамдар, осы өмірге жылап кірдің, ей адамдар, бұл өмірде құлап тұрдың. Кетеріңді білмедің сауық құрып, бұл өмірде мәңгілік тұрақ көрдің. Ей адамдар, жалғанда күліп жүрдің, 5 күн тірлік екенін біліп жүрдің. Мейірімді жан-жағыңа дарыта алмай, өзің үшін өміріңді сүріп жүрдің. Бар екенін ондайлардың көріп жүрмін, өз басыңның өрнегін өріп жүрдің. Аз өмірде айналаңа қарайлап жүр, бұл өмір уақыт екен біліп жүргін. Мен бүгін жәндіктерді өлең қылам, сол үшін сиясы көп қалам алғам. Аспанда ұшып жүрген тірлікте емес, мүсәпір жердегі көңілі бұрам. Оларға қалай өлең арнамайын, болған емес тірлікпен тыным оған. 20 сағат еңбегін жасаса да, табан аста болғаны қандай жаман. Аяқтың астына бір қарамаймыз дегендей бір тиындай құның маған. Өзіңді сол орынға қойып көрсең дерсің бәлкім, жүретін жол жаман. Ол жолмен жүрген біздер түсінбейміз, жүрсе де тіршілікпен жерде аман. Қимылсыз індерінде жатып қалса, аузына нан салмайды ешкім оған. Бәріміз де білеміз бұл фәниде, тіршіліксіз өмірдің күні қараң.
еңкейіп жерге де бір қарап жүрің. Болмасаңдар егерде сорлы надан. Көз алартып аспанға қарай бермең. Тіршілік бар жерде де жыбырлаған.